Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Халықты жұмыспен қамту орталықтары жеке агенттіктермен аутсорсинг арқылы бірлесе қызмет атқаратын болды. Бұл қағида Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің ағымдағы жылдың 20-шы қыркүйегінде белгіленген. Бұқар Жырау ауданында жолаушыға лық толы автобус жүк көлігімен соқтығысып, кесірінен бір адам қаза тапты. Тағы 9 адам жараланған. Шахарымызда Вэл Баркер кубогының егері Серік Сапиевтің жүлдесіне арналған 7-ші ашық республикалық турнирдің ашылу рәсімі өтті. Бәсекелі додаға 15 салмақ санаты бойынша 180 спортшы қатысты. Елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласында тарихи деректер қамтылған. Онда екі бағыт атап көрсетілген. Бірі тарихымызды тану, екінші жүзеге асыру. Бірінші бағытта атқа міну мәдениеті, ежелгі металлургия, аң стилі алтын адам бар. Сондай-ақ түркі әлемінің бесігі, ұлы жібек жолы және Қазақстан алма мен қызғалдақтың отаны сияқты жеті бағыт белгіленген. Мақалада осынау көшпенділердің дамыған өркениеті кейін шығыс пен бағыты тарағандығы жазылған. Екінші тарихи сананы жаңарту жобасы бойынша 2025 жылға дейін еліміздегі шетел архивтерін зерттеу керек. Ұлы даланың ұлы есімдері насихатталу тиіс. Оған қоса түркі әлемінің генезисі анықталмақ. Ұлы даланың ежелгі өнер және технологиялар музейі ашылады. Дала фольклоры мен музыкасының мың жылын жаңғыртуға жет. Мақаладағы соңғы бағдарлама тарихтың кино өнері мен телеарнадағы көрінісі бойынша тарихи және заманауи кино өндірісін дамытуға жет. 27 жыл ішінде тәуелсіздігіміздің біздің зерттеушілеріміз талай-талай мұрағаттарды шарлап, талай құнды жәдігерлерді әкелген болатын. Бірақ әлі де болса но шетелдік мұрағаттарда біздің қазақ тарихына қатысты көп деген құжаттар бар. Жарияланбаған, әлі ашылмаған. Міне осы мәселелерді жүзеге асыру үшін 7 жылдық архив 2025 деген бағдарлама жүзеге асырылмақ. Бұл ойлаймын тарихшылар үшін үлкен бір қуантарлық іс-шара болайын деп отыр. Бағдарламаның жүзеге асырылуы мына тарихымызды жандануына жаңа бір серпіліс береді деп ойлаймын. Енді жұмыссыз жүрген білікті мамандар жеке жұмыспен қамту агенттіктердің көмегіне жүгіне алады. Бұл туралы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасында өткен жиналыста айтылды. Семинарға облыстың жұмыспен қамту орталықтарының директорлары және жекеше жұмыспен қамту агенттіктерінің өкілдері қатысты. Халықты жұмыспен қамту орталықтары жеке агенттіктермен аутсорсинг арқылы бірлесе қызмет атқаратын болады. Бұл қағида Қазақстан Республикасын еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрін ағымдағы жылдың 20-шы қыркүйегінде белгіленген. Аутсорсингтің негізгі мақсаты халыққа жұмыспен қамту қызметтерінің қолжетімділігін арттыру, талапкерлерді қамтуды кеңейту және жұмыспен қамту қызметтерінің сапасын арттыру, жұмыспен қамту қызметтерінің жеке секторын дамыту болып табылады. Семинар барысында қатысушыларға заңнамадағы өзгерістер туралы қосымша ақпараттар айтылды. Жұмыспен қамту орталығы көрсетілетін қызметтерін аутсорсингін өткізу үшін тіркелген жұмыссыздар қатарының лоттар қалыптастырады. Лот 30-дан аспайтын адамнан құралады. Онда 2-ші және 3-ші санаттағы жұмыссыздардың саны кемінде 30%-ды құрайды. Жұмыспен қамтудың жекеше агенттіктері өздері таңдаған лотқа өтінім беріп, лотты таңдау электрондық цифрлық қолтаңбасымен куәландырылады. Жекеше агенттіктерге қойылып отырған басты талап жұмыссыздарға кәсіптік бағдар беру және жұмысқа орналастыру бойынша қызметтерін ұсыну. Қазіргі таңда облыста 4 жекеше жұмыспен қамту агенттігі мен 18 қалалық және ауданды халықты жұмыспен қамту орталықтары қызмет атқарады. Семинар жиналыс облыстың жұмыспен қамту орталықтарының директорлары мен жекеше агенттіктер арасында түсіндіру жұмысын өткізу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Биылғы жылы халықты жұмыспен қамту заңына өзгеріс енгізілді. Сол өзгеріске байланысты биылғы жылдан бастап халықты жұмыспен қамту саласында қызметтердің бір бөлігі жекеше жұмыспен қамту орталықтарына берілуге болады. Семинарымыздың мақсаты жекеше жұмыспен қамту агенттіктеріне осы биылғы енгізілген өзгерістерді түсіндіру. Жаңағы жұмыспен қамту қызметінің аутсорсингі бойынша түсіндіру жұмысын жүргізу болып табылады.
Сондай-ақ жиын барысына еңбек кезет порталын қолдану бойынша ізденушілер мен жұмыс берушілердің сандық сауаттылығын артыру жөніндегі жұмысты жетілдіру мәселелер талқыланды. Семинарға үш жекеше жұмыспен қамту агенттіктері қатысты және еңбек биржасына тіркелген барлық жеке агенттіктер аутсорсинг қызметтеріне қатыса алады. Жұмыспен қамту орталығы еңбек биржасына көрсетілетін қызметтер аутсорсингін өткізу туралы хабарландыруды әр аптаның сәрсенбі күні жариялайды. Жалғастырамыз. Шахарымызда қант диабетіне қарсы күрес күніне арналған шаралар өз жалғасын табуда. Бүгін Қарағанды облысының жоғарғы мейіргерлік колледжінде аталған аурудың алдын алу жолдары жайлы семинар-тренинг өткізілді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен өткізілген жиынға ақ халаттылар, студенттер және біздің түсірілім тобы да қатысып қайтқан болатын. Қарағанды облысында соңғы 10 жылда қант диабетімен ауыратын адамдардың саны 2 есеге көбейген. Бұл дерт соңы өлімге апаратын қауіпті аурулардың қатарына жатады дейді дәрігерлер. Сондай-ақ кеселдің алдын алу мақсатында шаһарымыздың ақ халаттылары түрлі жұмыстар атқаруда. Атап өту керек, қаламызда өткізілген барлық шаралар облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен ТВКЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Бұл шараны Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен ТВКЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірігіп өткізуде. Мұндағы мақсат әр адамға бұл ауру туралы толық ақпарат беру. Сонымен қатар бұл дерттің қалай алдын алу керектігін білуі керек. Бұл семинарға студенттермен қатар дәрігерлер де қатысуда. Жоғарғы мейіргерлік колледжінде өткен семинарда мамандар студенттерге қант диабеті халықтың өлім көрсеткішін 2-3 есеге арттырып, өмір сүру ұзақтығын қысқартатындығын түсіндірді. Кеселдің алдын алу үшін әр адам дұрыс тамақтанып, тұрақты дене белсенділігін сақтап, салмақ деңгейін бір қалыпты ұстауы керек. Сондай-ақ жиынға қатысушылар тегін түрде медициналық көмек алып, қант деңгейін тексертті. Бүгін Қарағанды облысының жоғарғы мергерлік колледж базасына бізде қант диабеті атты ұлттық бағдарлама төңірегінде үлкен кең ауқымды шара өтуде. Ол шараның жалпы маңызы мен маңыздылығы ол қант диабетін алдын алу. Қант диабетінің маңыздылығын айтып өту және де содан басқа бізде бүгін тренинг өтеді және де семинар. Бұның барлығы шарасы, яғни қант диабетінің алдын алу шарасына көп көңіл аудару және де скрининг. Яғни барлық қатысушылар бізде бүгін скринингтен өтеді, яғни өзінің қант деңгейін біледі және сонымен қатар сол қант деңгейін қалай бір қалыпты деңгейде ұстауын туралы ескеріп өтеміз. Семинар тренингті өткізудегі негізгі мақсат аурудың алдын алу болып табылады. Ақ халаттылар адамдарға денсаулықтарына ұқыпты қарауға кеңес береді. Сондай-ақ дәрігерлер қант диабетінің алдын алудағы қарапайым шараларды дұрыс орындау керектігін де тілге тиек етті. Айдар Дәуренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау ауданындағы Қызылорда-Павлодар тас жолында автобус пен жүк көлігі соқтығысып, кесірінен бір адам мерт болды. Ал әр түрлі жарақаттармен 9 жолаушы Қарағандыдағы бірінші қалалық ауруханаға жеткізілген. Оның ішінде бір бала бар. Жол көлік оқиғасы бүгін таңертең болды. Қарағанды Қушоқы ауылына бара жатқан автобустың ішінде 45 адам болған. Аталған жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Дүниежүзілік жол қозғалысы құрбандарын еске алу күніне орай қаламызда жол полицейлері қан тапсырды. Игі бастамаға облыстық ішкі істер департаментінің 80-ге жуық қызметкер қатысты. Тәртіп сақшылары шамамен 30 литрден аса қан тапсырды. Акцияның басты мақсаты жол көлік оқиғаларын азайтып, зардап шеккендерге көмек беру. Облыстық қан орталығында жол полиция қызметкерлері өз еріктерімен донор болып қан тапсырды. Себебі олар жолдағы апат салдарын жақсы біледі. Биыл аймағымызда 451 жол көлік оқиғасы болды. Салдарынан 161 адам қаза тауып, 558 тұрғын түрлі дәрежеде жарақат алған. Ал балалардың қатысуымен өткен жылы 109 жол көлік оқиғасы тіркелген. Былтырғы жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш биыл да кемімей тұр. Акция бүгінгі күннің басты мәселесіне қоғам назарын аудару, жол апатынан зардап шеккендерге көмек көрсету дейді полиция мамандары. Жол қозғалысы мүшелеріне біз алдын алу шараларын көптен өткіземіз күнделікті, яғни сонымен біз жүргізушілерді, басқа да жаяу жүргіншілердің яғни санасына қаншалықты болса да осы жол апатының
салдарының қандай ауыр екендігін, жол үстіндегі өзара сыйластықтың маңызды екендігін түсіндіргіміз келеді. 2005 жылы бірыңғай ұлттық ұйымының бас ассамблеясы халықаралық қауымдастыққа жол көлік апатынан қаза болғандар күнін белгіледі. Осы күнге дейін полиция қызметкерлері кемінде бір рет қан тапсырып донор болған. Қазір полиция қызметкерлері тәжірибе жинақтаған донорларға айналды. Жол көлік оқиғасының алдын алу апталығында жол полициялары, басқа да құқық қорғау мамандары қан тапсыруда. Біздің батальоннан 35 адам қан тапсыруға келді. Бұл акция жыл сайын өткізіледі. Барлығымыз қан тапсырамыз. Бірақ мен осы жолы денсаулығыма байланысты қан тапсыра алмадым. Акцияға жергілікті полиция, батальон және жол полиция қызметкерлері қатысты. Олар 30 литрден аса қан тапсырды. Дәрігерлердің айтуынша, тапсырылған қан ең бірінші балалар өмірін құтқаруға, онкологиялық аурумен ауыратын науқастарға беріледі. Одан кейін жедел түрде қанды қажет ететін адамдарға көмек болатындығын айтты. Шолпан Амантай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде 30-шы жазғы олимпиада ойындарының чемпионы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Вэл Баркер кубогының иегері Серік Сапиевтің жүлдесіне арналған 7-ші ашық республикалық турнирдің ашылу рәсімі өтті. 4 күнге созылатын бұл додада 2003 және 2004 жыл аралығында туған жасөспірімдер өз бақтарын сынайды. Дәстүрге айналған біріншілікке белгі жылы алғаш рет бұлғары қолғап шеберлері тек өз елімізден ғана емес, Қырғызстан, Тәжікстан және Ресейден келіп өз бақтарын сынауды. Жарыстың негізгі мақсаты – жасөспірімдер арасында салауатты өмір салтына насихаттап, қазақ боксшыларының жетістіктерін кеңінен дәріптеу. Салтанатты шарамен басталған турнирдің ашылуында бокстан олимпиада чемпионы Серік Сапиев барша қатысушыларды құттықтап, оларға сәттілік тіледі. Этот турнир будет расти. Бұл жасөспірім спортшылар ертеңгі олимпиада чемпиондары, ел намысын қорғаушы біздің ізбасарларымыз. Үлкен дайындықпен келген боксшылар шаршалаңда өздерінің шеберліктерін сынайды. Өз кезегімде барша спортшыларға сәттілік тілеймін. Бәсекелі додаға 15 салмақ санаты бойынша 180 спортшы қатысады. Жекпе-жек ережесіне сай боксшылар 3 минуттан 3 раунд бойы жұдырық түйістіреді. Алғашқы турда үздік нәтиже көрсеткендер келесі кезеңге жолдама алады. Вот сегодняшний бой. Қарсыласым өте мықты болды. Дегенмен төзімділік пен көп күнгі дайындығымның арқасында мен бүгін жеңіске жеттім. Бұл тек бастамасы ғана. Дәл осы қарқын жоғалтпай, алдағы уақытта да жеңіске жету үшін бар күш-жігерім саламын. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаз атанған былғары қолғап шеберлері Қарағанды облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының диплом медальдарымен және турнир демеушілерінің сыйлықтарымен марапатталады. Фатима Құлтаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұл бүгінге түкеліп түскен ақпараттардың соңғысы болды. Егер қандайда бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.